Ауылда қолдайтын кез келді. Саяси дода қарсаңында ауыл-ауылды аралап, үгіт-насихат жұмыстарын жүргізіп жатқан ауылды партиясының Түркістан облыстық филиалының мүшелері ондағы қордаланған проблемалармен бетпе-бет келіп жүр. Жылыжай, су шаруашылығы, Шалғайдағы ауылдардағы акушерлік пункттердің жоқтығы, тіпті кейбір елді мекендерде дәріхана тапшылығы тұрғындарды әбден титықтатып біткен дейді. Сондай-ақ, кадр мәселесі де көп ауылдарда оң шешімін таппаған. Осы орайда жас мамандарды ауылға тарту ауылдықтардың басты назарында. Сайлауалды бағдарламаларының басым бағыты болып бекітілген ауыл жастарының жұмыссыздық мәселесі оң шешімін табатынына сеніммен қарайды. Өйткені агро мамандықтарға ер балаларды көбірек тарту керек деп есептейді. Алдағы сайлауға ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясының атынан Түркістан облысы бойынша аудандық, қалалық және облыстық мәслихат депутаттығына 81 кандидат бақтарын сынауда. Көп жастар мына агро саласындағы университеттерді бітіріп атқан, колледж бітіріп атқан жағдайда бар. Көбісі қыздар болып кетті қазір. Тек қана сол әшейін оқу үшін, диплом алу үшін болып отыр. Ауылға барып атқан жағдайы жоқ. Сол үшін оларға бару үшін жас жігіттерге немерге қызығатындай жағдай жасау үшін жаңа ұсыныс беріп жатырмыз. Жаңа ауылдарға жаңа жағдай туғызуға. Несіз жаңа кредит беру, тұрғын үймен мәселемен көмектесіп беру, жаңа мектепте болса мектепке жұмысқа орналастыру.